Шымкенттік сыра патшасы Тоқтар Төлешевтің отбасы мүшелері сыра зауытындағы істеген күндері үшін жалақыларын талап етіп сотқа жүгінген. Ола талап арызында мекеме оларға 13 миллион теңгеден 27 миллион теңгеге дейін қарыз екенін көрсеткен. Алайда сот оны қараусыз қалдырыпты. Олар басын берілді, кейін олардың бәрі арыздарының негізінде қараусыз қалды. Қанағаттандырған арыздар жоқ. Оның барлығы бізге сотқа берілгенде тиісті жаңағы мемлекетке өндірілген соманың жаңағы біз жылжымайтын мүлікке аударылғаннан кейін сол жаққа өздерінің үлесін көбейту мақсатында берілген талап арызды есептелдік. Ал Тоқтар Төлешевтің мемлекет алдындағы қарызы мүлік түрінде қайтарылған. Қазір қалалық кірістер департаменті тәркілеген мүліктер бойынша іспен айналысуда. Бізде жалпы білесіздер, Шымкент сыра Дархан Групп жаңағы жауапкершілікті серіктестігі Еңбекші ауданында орналасқан, сондықтан Еңбекші ауданында бірнеше істер қаралды. Олар жаңағы оның өздеріңіз білесіздер, алдын бір үкім шыққан, одан кейін Еңбекші аудан сотымен мынау мемлекетке салық төлеуден жалтарғаны туралы үкім шыққан болатын. Онда 1 миллиард 300 миллион төңірегінде мемлекетке қаражат, яғни талап арыз қанағаттандырылып өндірілген болатын. Соған байланысты Төлешевтің отбасында емес, ол отбасынан заттарды алып қою мәселесі емес, жалпы кінәлі тұлғадан алынады ол. Дархан Групптағы Төлешевтің өзінің пайызы үлесі анықталып, сол мемлекетке өндірілген 1 миллиард 300 миллионның орнын, яғни келтірілген залалды қайтаруға бағытта оның атындағы бірнеше жылжымайтын мүліктер, соның ішінде мынау фосфорник мәдениет сарайы бар ғой, білесіздер. Сол және бірнеше үйлері мемлекетке алынған болады.